Көкжайлауды қорғаймыз экологиялық қозғалысының белсенділерінен бүгінгі шараға үш өкілі келді. Көп адам жиналсақ, полиция қамап тастауы мүмкін. Сондықтан әкімге грамотамызды жеткізу үшін өзге ешкімге шақыруға айтпадық дейді. По факту метро строительство. Қазір метро құрылысы тоқтап қалған, трамвай жойылған. Қаланы экологиялық апат күтіп тұр. Анығында апат қазір де бар. Ластану деңгейі қалыпты мөлшерден 23 есе артық. Мұндай күндері негізі противогаз кию керек. Такие дни надо противогаз носить. Белсенділер ағаштың кесілген қысқа бүрінесіне құрылыс қалақшасымен таттана бастаған темір қазық қаталып, трамвай төмен қарай қисайып тұрған инсталляция қаланың қазіргі экологиялық ахуалын сипаттайды деді. Бұл сыйлықтарды белсенділер Алматы әкімінің кеңсесіне табыстады. Будете сопроводил пуще писать? Ну, давайте, надо. Да, напишите, и я у вас принимаю. Хорошо, давай, сейчас. Белсенділердің сөзінше қаланың экологиялық ахуалы қиындап барады және әкімдік бұл мақсатта жөнді жұмыс істеп отырған жоқ. Ал қала тұрғындарының Алматыдағы экологиялық жағдай туралы пікірі әртүрлі. Алматының ішінде шынымды айтсам көңілім толмайды, а сырт жақтарына барсаң ауа райы өте тамаша. Ауасы, ағаштары, бәрі экологиясы өте жақсы. Бірақ мусор көбінесе студенттер, мектептегі балалар жүретін мусор шашатын, сол себептен кейбір кезде қала кір болады да сол ұнамайды. Қазір жоқ, қатты күрт нашарлауда қаланың экологиясы. Қызыл деңгейде тұр деп ойлаймын. Машиналар көп, транспорт жүйесі көп, сондықтан лас. Табиғат экологиялық одағының төрағасы Меліс Елеусізов Алматыны экологиялық апаттан құтқарудың жолы бар деп есептейді. Айтуынша Алматының экологиялық мүмкіндігі әуелде 700 мың адамға ғана арналған. Қазіргі бейресми есеп бойынша қалада 2 миллионнан астам адам өмір сүреді. Біріншіден ағашты отырғызу керек, көп отырғызу. Қырыққанды қою керек, вообще қою керек. Ешқашанда ағаш құлап бір адамды басқан деген естігім жоқпын. Ондай болмайды. Табиғат сөйтіп жасаған ағаштарды ол даже құласа да оны адам біледі оны. Дауыл кезінде болады. Екіншіден машинаны азайту керек. Электроқоғамдық транспортты енгізу керек. Метро, троллейбус. Бірер күн бұрын кей ақпарат құралдары Алматы әкімдігіне сілтеме жасай отырып, биыл қала жолдарын кеңейту үшін 2500-ге жуық сау ағашты кесу жоспары туралы хабарлаған. Сондай-ақ жергілікті билік тағы 7000-нан астам авариялық жағдайда тұрған ағашты қимақ. Оның орнына 28000 тал шыбық егіледі деген. Нұрбек Түсіпхан, Тоқмалда Құсайынов, Азаттық ТВ.